Соңғы 3 жылда елбасының бастамасымен парасаттылық идеологиясын насихаттауға арналған адалдық алаңы республикалық жобасы еліміздің барлық өңірінде жұмыс деп келеді. Осы кезеңде ол жемқорлықтан таза, ашықтық, айқындық және тұтынушыға бағдарлану қағидаттарына негізделген қазіргі заманғы мемлекеттік аппараттағы оң өзгерістердің қозғаушы күшіне айналды. Жобаның алдына мемлекеттік қызмет көрсету кезінде тұрмыстық жемқорлықты жою, мемлекеттік органдарды халыққа сервистік үлгіде қызмет көрсетуге көшіру, ауқымды ағарту және ақпараттық жұмыстар жүргізу, халықпен кері байланыс орнату және қоғамдық бақылаудың әрменді тетіктерін қолдану секілді нақты міндеттер қойылған. Бұл тәсіл халық үніне құлақ асатын мемлекет идеясының іске асырылуы мен мемлекеттік аппараттың азаматтардың мұң-мұқтажына ден қоюын арттырудың келесі қадамы болып саналады. Жоба 80 мыңға жуық еріктіні біріктірді. Олардың қолдауымен жемқорлық әрекеттеріне жол бермейтін жағдайлар жасалуда. Адалдық алаңы жобалық кеңсесінің аймақтардағы қоғам белсенділерінен құралған барлық жетекшілері өңір әкімдерінің штаттан тыс кеңесшілері болып тағайындалды. Министрлердің жанындағы жобалық кеңселердің жетекшілері азаматтық қоғам қатарынан сайланды. Адалдық алаңының аясында қоғам өкілдерінің қатысуымен әлеуметтік маңызды мәселелер бойынша жүйелі негізде қоғамдық мониторинг жүргізіледі. Осындай мониторинг іс-шараларының нәтижесінде сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтарын жасау себептері мен мән-жайларының жолын кесу жөнінде пәрменді ұсынымдар әзірленеді. Облыс әкімдерінің адалдық алаңы жобалық кеңселері мен жұртшылықтың бірлескен жұмыстарының арқасында түрлі деңгейдегі әкімдіктер халыққа қызмет көрсетудің сервистік форматына көшуде. Сервистік модель барлық аудандық әкімдіктерде және облыстық маңызы бар қалаларда бар. Ауылдық әкімдіктерде connection point қағидасы бойынша өзін-өзі қызмет көрсету бұрыштары қызмет жасауда. Неғұрлым сұранысқа ие мемлекеттік қызметтерді жедел көрсету және азаматтарға қолжетімді кеңес беру мақсатында министрліктердің аумақтық органдарында кедергісіз фронт-офистер ашылуда. 1400-ден астам мемлекеттік мекеме қалыпты жұмысын Open Space-ке ауыстырды. Барлық өңірде 18 сервистік антикор орталығы ашылды. Бүгінде бұл орталықтар азаматтарға жайлы жағдайда кеңес беретін фронт-офистар ғана емес, сондай-ақ мемлекеттік органдар мен жұртшылық арасындағы диалог алаңдарына айналды. Атқарылған жұмыс мемлекеттік қызметшілердің қолжетімділігін қамтамасыз ете отырып, шенеуліктердің ұйымдастырушылық мәдениетін трансформациялауды бастауға мүмкіндік берді. Тұрмыстық жемқорлық деңгейін төмендетудің ең тиімді құралдарының бірі ретінде мемлекеттік қызметтерді одан әрі цифрландыру бойынша жоспарлы жұмыс жалғасуда. Қазіргі таңда оның 93% онлайн форматта көрсетіледі. 1 миллионнан астам мемлекеттік қызметтің әкімдіктердегі цифрлық өзін-өзі қызмет көрсету бұрыштары арқылы көрсетілгенін атап өткен жөн. Ұйымдастырушылық өзгерістердің тағы бір құралы ашық бюджеттердің интерактивті картасы болды. Соның арқасында жергілікті атқарушы органдар мен мемлекеттік мекемелердің бюджеттік ақпараттарының ашықтығы мен айқындығы қамтамасыз етілді. Деректердің қолжетімділігі азаматтарға бюджет қаражатын жұмсаудың тиімділігі мен ұтымдылығын қадағалауға мүмкіндік берді. Мемлекеттік органдардың ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз ету мақсатында жобалық кеңселер агенттіктің ақпараттық онлайн жобалар мен танымал әлеуметтік желілерге ерекше назар аударды. Бүгінде өңірлік жобалық кеңселер түйткілді мәселелерді шешу үшін кез келген адам жүгіне алатын Facebook-тегі ресми парақшаларды белсенді түрде жүргізуде. Халыққа жемқорлыққа қарсы жаңашылдықтар туралы үздіксіз ақпарат беру және ауқымды түсіндіру жұмыстарын жүргізу мақсатында жобалық кеңселер антикор Лайф және адал көмек жобаларын іске асыруда. Өңір әкімдері жобалық кеңселерді кураторлары мен жетекшілері тікелей эфирде сөз сөйлеп, жемқорлыққа қарсы насихат жұмыстарын жүргізеді. Өңірлік жобалық кеңселер қоғамда кең ауқымды үгіт-насихат жүргізу арқылы республикалық сыбайлас жемқорлыққа қарсы ағарту жұмыстарына үлес қосуда. Ақпараттық түсіндіру материалдары азаматтардың түрлі санаттары үшін олардың қызығушылықтарын ескере отырып әзірленеді. Жобалық кеңселер агенттікпен, жұртшылықпен және мүдделі органдармен бірлесіп, қоғамдағы жемқорлықты қабылдамау қағидатын қалыптастыруға қатысады. Басты мақсат Қазақстан халқының игілігі үшін сыбайлас жемқорлықты түбегейлі жою. Адалдық алаңы жобалық кеңселері жемқорлыққа қарсы азаматтық бастамаларды талқылауға және іске асыруға әрқашан дайын.